Құрқылтайдың ұясындай ғана мына бөлмені жалғыз басты ана ержеткен ұлымен бірге біраз жылдан бері жалдап келеді. 2011 жылы үй кезегінде тұрған Мухаррам Качкарова баспаналы болу жолында алғашқы қадам жасаған. Былтыр кезекке бірге барып тұрған әріптестері баспаналы болған естіп кешіккен, өз кезегінің қашан келетінін білмекке қалалық тұрғын үй қатынастары бөліміне барған. Бюджет қызметкері ретінде үй кезегінде тұрдым деп жүрген жалғыз басты ана аз қамтылған отбасылар санатына өтініш жаздырғанын сонда барып бірақ білген. Мен қажеті деп тапқан құжаттардың барлығын өткіздім. Алайда олар мені қателесіп басқа санат бойынша тіркеген екен. Бұл менің кінәм емес қой. Қашанғы мен пәтер жалдап тұрмақпын. Біраз таныстарым үйлерін алып қойды. Ал тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының мамандары Мухаррам Качкарованы халыққа қызмет көрсету орталығында кезекке тұрғанын алға тартады. Енді оның өтінішін ай сайын болатын комиссия отырысында талқыланбақ. Қазіргі таңда азаматша Кочкарова Мухаррам Казакбаевнаның өтініші бойынша жаңағы халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз тобы емес, толық емес отбасы емес, өз өтініш білдіргенде бюджет қызметкер ретінде кезегін ауыстыруды сұранып отыр. Қазір бұл мәселені қарау үшін біз тұрғын үй комиссиясына бұл кісінің документтерін ұсынбақшымыз. Қанша уақытта қаралады? Тұрғын үй комиссиясы айына бір рет отырғызылады. Қазір осы сентябрь айында қаралатын тұрғын үй комиссиясында қаралатын болады. Бүгінде жалғыз басты ана аз қамтылған отбасылар тізімінде 1181-ші болып өз кезегін күтуде. Егер бюджет қызметкері ретінде үй алу туралы өтініші қаралса, оның кезегі кері жылжуы мүмкін. Себебі мемлекеттік әскери және бюджеттік қызметкерлер санаты бойынша 18500-ден астам азамат тұрғын үй кезегінде тұр. Азамат Шаппар, Талғат Жүнгілбаев, Нар Ньюс.